Как хорошо, что в Казахстане много таких удивительных мест. Да, Ирканат? Әрине, мұндай жерлерді көзбен көріп қайтқан одан да жақсы. Бүгінге келіп түскен өзекті ақпараттар аз емес, амансыздар ма? Дәл қазір көретіндеріңіз. Астанада сотталуы керек күдікті Алматыға қалай кетіп қалған. В этом замешаны сотрудники полиции, действующие сотрудники, бывшие сотрудники. Денис Теннің өліміне кінәлі болуы мүмкін күдіктілер тағы қанша адамға залал келтірген. Парень достает предмет, похожий на пистолет. Сізбен біздің миллиардтаған салығымызға жан бағып отырған полиция барда біз неге біреуден қорқып өмір сүру керекпіз? 80 тонналық тастың астында 12 сағат бойы жатып қалған жұмысшы. Қолым ауыр. Адам сенгісіз оқыс оқиға қалай болды? 25 жастағы машинисті дәрігерлер ажалдан арашалай алды ма? Қыс емес, көктем емес, шыжыған шілдеде Орал қалай судың астында қалып жүр? Белуардан келетін су қайдан келді? Шығын қанша? Кімдер зардап шекті? Местами до метра доходит, а местами 300-400 миллиметров. Ауылдағы науқас шалғайда тұрған үшін жазықты ма? Ауылдық жердегі адамның қандай ауруға шалдыққанын анықтау неге мүмкін емес? Ешқандай жәрдем жоқ біздің ауданнан да, облыстан да. Әр баланың жан үшін соңына дейін күресетін дәрігерлер неліктен сирек кетті? Сапалы медицина ауылға қашан жетеді? Порталдың барлығын рәсімдеп қолына ұстатамыз дегеніне қарамай бас тартты. Енді ретімен айтып берейік. Денис Теннің қазасы Қазақстан құқық қорғау органдарының біраз былығын ашатын сияқты. Танымал мәнерлеп сырғанаушыны өлтіртелген күдіктілердің бірі осы қылмыстан бір апта бұрынған Астанада көліктің айнасын ұрлап жатқан жерінде ұсталған екен. Ұсталған, бірақ қамауға алынбаған ба? Бұл жағдайды көлік айнасы ұрлығының құрбаны бола жаздаған Астана тұрғыны Сапар Шәмшиев айтып берді. Жас жігіт сол кезде күдіктіні босатпаса, Денис тірі қалар ма еді дейді. 11-ші жылдеде көлігінің дабылдатқышы шырылдаған соң далаға шыққан Сапар көлігінің жанында жүрген полицейлерді көрген. Тәртіп сақшылары басқа шағын бойынша келіп, кездейсоқ айнаны ұрлап жатқан жігітті ұстап алыпты. Күдіктінің қолдорбасында көліктің айнасы, ал сөмкесінде бұрағыштар мен әртүрлі шағын құрал жабдық болған. Меня зовут Құдайбергенов Арман. Ол полицейлерге өзін менің атым Құдайбергенов Арман деп таныстырды. Ары жаза бастағанымда қасыма келді де бауырым ары жазбай-ақ қой, мен сенің айнаңды орнына қойып беремін деді. Ол ұсталған кезде мойындамағаны есіме түсті де, жоқ сен ары қарай ұрлай бересің, соңына жеткіземін деп ары жазып кеттім. Алайда арада бір апта өткеннен кейін Сапар Шәмшиевке полицейлер келіп, Арман Құдайбергеновті танисыз ба деп сұрап, тіпті екі суреттің ішінен көрсетіп беріңіз депті. Өз көлігін тонау үстінде ұсталған жігітті жазбай таныған соң тергеушілер ол Денис Тенді өлтірді деген күдікпен іздестіріліп жатыр деп төбесінен жай түскендей еткен. Украл мои зеркала. Ол айна ұрлап жатқан кезде шығып қалса маған да пышақпен ұмтылар ма еді? Бәрінен де осы оқиғадан кейін оның қамалмағанын естігенде есімнен танып қала жаздадым. Менің үйіме келіп маған немесе отбасыма зиян тигізуі мүмкін еді ғой. Демек ол өзінің жазаланбайтынына сенімді. Сапардың пікірінше танымал тұлғаны өлтіріп резонанс туғаннан кейін ғана дәл осындай жағдайда жүрген мыңдаған адамның жанайқайы көптің құлағын әліне бастаған. Олай болмаса, бұған дейін тонау фактісі бойынша істі болған азаматты қылмыс үстінде ұстағаннан кейін қамауға алу керек еді ғой дейді. Заң бойынша істелсе, Денистен тірі қалар ма еді деген сауал енді бәрін мазалайтыны анық. Астанада қылмыс үстінде ұсталған азаматтың сот шешімі шықпай жатып Алматыдан бірақ шыққан қалай түсінсе болады? Бұл көпе көріне қылмысқа көз жұма қарау ма, әлде ізгілендіру деген бастамаларының түрі ме? Полицейлер мен прокурорлар көптің көңіл күптеткен бұл сауалдарға бір апта ішінде заңға сәйкес жауап береміз деп құтылды. Бақтыгүл Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана. Күдікті Арман Құдайбергеновтың суреті жалпақ жұртқа жария болғалы оның әлі талай қылмыс әшкере болатын сияқты. Суретін көргенде бірден тандық деген Разия Кенжайлының есімді алматылық тұрғында күйімді және баламды өлтіріп кете жаздаған дәл осы Арман Құдайбергенов екеніне сенімдімін деп отыр. Разияның айтуынша, қорқынышты оқиға қыстың күні болған. Күйеуі көш ортасында дәрет сындырып, айналасына қоқыс лақтырған Құдайбергенов пен оның қасындағы екі азаматқа ескерту жасаған. Алайда ішімдік ішіп алған жастар әкесінде адамға жұдырық ала жүгірген. Бес баланың анасы төбелес кезінде үлкен ұлым әкесін күштеп подъезге кіргізіп жібермегенде, қазір мен де қара жамылып отырар ма едім деп сол күнді қорқынышпен еске алады.
Ең сорақысы кенжанилдер бірден полицияға хабарласып, қару кезеген бұзақылардың мінген көлігін оның номеріне дейін айтып берген. Бірақ шағымдарына еш нәтиже шықпапты. Он когда вот поздно ночью увидел эту фотографию, он говорит... Күйім түнде суретті көргенде Құдайбергеновті бірден таныды. Дәл осы жігіт маған қару кезеген деді. Баламда оны таныдым деп маған қоңырау шалды. Қазір мен полицияға тағы бардым. Неге олар сол кезде бұзақыларды іздемеген? Олар Құдайбергеновтің қандай көлікпен келгенін білді ғой. Ал әлеуметтік желіде Асқар Қаймақ секілді азамат осы Арман Құдайбергеновтің мамыр айында тағы бір жас жігітке пышақ сілтеген туралы жазба қалдырыпты. Жігер Атшабаров есімді алматылық тұрғынның бауырына да дәл осы Арман Құдайбергенов шабуыл жасап, ұялы телефон қол еткен көрінеді. Жәбірленушіні ұрлықшыға тойтарыс бермек болғанда Құдайбергенов баланың жамбасына пышақ салып кеткен дейді. Бұл оқиға екі ай бұрын болса да полиция қарулы қылмыскерді сол күйі ұстай алмапты. Зәбір көрген тарапта күдіктіні сурет арқылы танып отыр. Ал Денистенді пышақтады деп күдікке ілінген Нұралы Қиясовтың ата-анасы балаларының адам өлтіруі мүмкін дегенге сенбейді. Әлеуметтік желіде Денистің жақындарына көңіл айтқан олар нақты дәлелді талап етіп отыр. Мен де анамын жүрегім ауырды. Естеміз білмей қалдық. Бірақ бала онда істейтін бала емес еді. Может, біреулер қастықпен істеген нәрсесін екеуін мойнына жауып отқан шығар екі баланың. Может, ұрды ма, соқты ма, может, осындай деп айт деп мойындарына іліп отыр ма, білмеймін ғой. Құдай көріп тұр енді аспанда, бір Құдайға саламыз. Нұралы Қиясовтың жақындары айран ішкен құтылып, шелек жалаған тұтылмасын деп тілейді. Өйткені құзырлы орган қызметкерлері келтірген бейнебақылау камерасындағы жазбада нақты жанжал кезі көрсетілмеген. Тек күдікке ілінген екі азаматтың сол сәтте көшеден өткені көрінеді. Сондықтан бұл жай сәйкестік болуы мүмкін дейді Нұралы Қиясовтың әкесі. Сондай-ақ желіде шуласқан жұрттан істің әділ тергелуін талап етуді сұрайды. Қазаға қайғырып көңіл айтамыз. Мен баламның кінәсі жоқ деп ойлаймын. Нұралының кінәсі жоқ деп ойлаймын. Өйткені жаңа камераға түскен жерінде де ешқандай не көрсетілмеген. Екі бала өтіп баратыр. Бұны енді жаңа біреулер істеп бұларды мойындатып отыр. Біздің ойымызша. Мынадай аптап ыстықта су таптырмайтын көмек, бірақ шіліңгір шілдеде демалушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге құтқарушылардың шамасы келмей жатыр. Өзен көлдердің жағалауын айтпағанда Алматы облысында жабық аквапарктің өзі бір отбасына үлкен қайғы келді. Суға батып көз жұмған баланың жасы небәрі 5-те. Құтқарушылар жабық бассейндегі баланы қалай байқамай қалған? Куәгерлер не дейді? Әріптесім Лаура Биғали айтып бермек. Оқыс оқиға демалыс күні таңғы сағат 11-де біз тұрған дәл міне дос демалыс аймағындағы аквапарктердің бірінде орын алған. Онда 5 жасар бала суға батып мерт болған. Түсірілім топты аквапарк қожайындары есігінен де сығалатпай қойды. Алматы облысы Байсерке ауылындағы дос демалыс орны 15 жылдан бер жұмыс істеп келеді екен. 42 градустық шілденің шіліңгір ыстығынан қорғану үшін мұнда күніне 500 адам келіп кететін көрінеді. Сондықтан көптің арасынан құтқарушылар тұншығып жатқан баланы байқамай қалған. Дәрігерлер бүлдіршіннің өмірін сақтап қалу үшін бар күшін салғанымен ауруханаға кеш жеткізілді. Алғашқы көмек дер кезінде көрсетілмеген дейді. Реанимациялық шаралар басталды, өйткені бала келген кезде жағдайы клиникалық өлім жағдайында келді. Жаңа атания, арефлексия, адинамия толық, жедел қан тамыр жетіспеушілігімен осы бізге жеткізілді клиникалық өлім жағдайында. Реанимациялық шаралар бірден қабылдау бөлімінде басталып кетті, бірақ 12 келуде реанимациялық шараларға қарамастан балада биологиялық өлім тіркелді. Бірақ мұндайда ең бірінші баласын қараусыз қалдыратын ата-ана жауапты екенін ұмытпаған жөн. Сондықтан 5 жасар баланың өліміне өзі кінәлі екенін ата-анасы мойындаған соң іс жабылуы мүмкін. Лаура Биғали, Рената Бұлхайыров, Информ бюро, Алматы. Шомылу маусымы тілсіз жауға айналып тұрған анық. Алматы облысының өзінде жаздың соңғы 2 айында 7 бала суға батып қайтыс болса, республика бойынша мезгілсіз ажал құшқандардың саны 50-ден асады.
оқыс оқиғаға тап болғандардың көпшілігі жеткіншектер екенін айта кетейік. Сондықтан мамандар ата-аналарға баласын қараусыз қалдырмауды және жабайы жағажайларға жоламауды ескертеді. Абай болайық. Орал қаласы толассыз жауған жаңбыр суының астында қалды. Қатты зардап шеккен нысандардың ішінде күніне 15 мың адам келетін сауда орталығы да бар. Бір түннің ішінде ғимараттың астыңғы қабаты түгелдей суға толып қалған. Жалпы жаңбырдан зардап шеккен тұрғын үйлердің саны кемінде 10-нан асады. Мына Орал қаласының ең ірі сауда орнындағы көрініс. Түні бойы жауған нөсерден төменгі қабат толықтай жаңбыр суына толған. Белуарға дейін жететін судан жиһаздарда жарамсыз болып қалған. Судың әсіресе эскалатор маңында көп жиналғанын мына видеодан да байқауға болады. Ең қызығы, дзеден асатын суды шелекпен шығарып жатқан сатушылардан басқа бірде-бір төтенше жағдайлар қызметкері көрінбейді. Ал Павлодар қаласында табиғаттың тосын мінезінен биылғы жылы ғана салынған 4 бірдей су сорғыш станса судың ортасында қалған. Сондай ақ толассыз жауған жаңбырдан халық дүние мүлкінен айырылған еді. Кәріз жүйесінің бітелгені сонша бір түннің ішінде мұндағы 100-ге жуық тұрғын үй суда қалған. Не знаю, я просто сейчас соберу вещи, мне некуда идти, у меня нет денег. Жауын жауса болды, Астана мен Теміртау қалаларының тұрғындары да судың ортасында қалады. Жаңбыр суынан тіпті көліктердің өзі әрең көрінеді. Билік өкілдері кәріз жүйелерінің жаңбырға дайын еместігін растап отыр. Сөздерінше, жаңбыр суы тозығы жеткен кәріз құбырларынан өте алмай қалаға жайлады екен. Су ағарларды біз жылына 2 рет тазартамыз. Олардан ешқандай проблема жоқ. Бұл жерде 3,5 метр тереңдікте жатқан кәріз жүйесінен болуы мүмкін. Қазір біз анықтап жатырмыз. Ал жер асты құбырларды тазарту үшін ең әуелі жолды толықтай бұзу керек. Оның үстіне шамамен 1 метр құбырды ауыстыруға 1 миллион теңге қажет екенін ескерсек, жергілікті билік өкілдерінің құбырларды ауыстырып, су жүйесін жөндеуге белсене кірісе қоймасы анық. Сондықтан атқамінерлер жаңбыр жауса судың астында қалатын қалаларды қалыпқа келтіргенше, тұрғындарға белуардан су кешуге тура келетін сыңайлы. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро. Қарағанды облысы. Түркістан облысы Темірлан ауылының тұрғыны Медеу Әлқуат бауыр циррозына шалдыққан 13 жастағы қызының Алматыда емделуіне қажетті жолдаманы бермей отырған ордабасылық дәрігерлерге наразы. Медеу қызын қате диагнозбен емдеген аудан дәрігерлері науқастың жағдайын одан сайын ауырлатып жіберді деп кінәлайды. Порталдың тегін жолдамасын күтуден шаршадым деген азамат ақ халаттылардың үстінен шағым беріпті. Қарлығаштың әкесі обаста қызын сарауыру деп емдеген ордабасылық дәрігерлер кінәліп, сиррозға жеткізген де солар дейді. Аудандық дәрігерлерден екінші мәрте нәтиже болмаған соң, Алматыдағы орталыққа ақылы бөлімге қайта апаруға мәжбүрмін, ал тегін жолдаманы себепсіз бермеді дейді. Портал квота бәр дайын деген оның ешқайсысы жасалмады. Соған Минздравтан келген екен комиссия. Ол комиссия маған жолықтырмады. Шағымданушының тегін жолдаманы беру үшін ақы дәметуде деген ойын жоққа шығарған дәрігерлер квотаны күтпеген науқастың туыстарын кінәлейді. Ал аудандағы 10 күндік емінен қызымыз циррозға шалдықты деуі қисынға келмейтінін айтады. Портал дайын болғанша облыстық балалар ауруханасына жата тұрып, порталдың барлығын рәсімдеп қолына ұстатамыз дегеніне қарамай бас тартты. 13 жасар науқас қыз Қарлығаш Әмірбек қазір Алматыда ақыл түрде емделіп жатыр. Бір апта күткенде тегін жолдамасын беререк деген дәрігерлер әлі де болса шағым берушілердің тегін жолдаман алуға толықтай құқы бар деп отыр. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Түркістан облысы. Көкшетауда қазу жұмыстары кезінде 80 тонналық тастың астында қалып қойған 25 жастағы азамат әлі жансақтау бөлімінде жатыр. Алтын кенішінің басшылары апатқа душар болған қызметкер мен оның отбасына барынша көмек берілетін бүгін ресми түрде мәлімдеді. Ұзақ уақыт бойы ауыр тастың астында қалған жігіттің екі аяғын дәрігерлер кесіп тастауға мәжбүр болыпты. Ал төтенше жағдайлар қызметкерлері тас құлап кетпес үшін алдымен оны бекіту жұмыстарының жүргізілгенін айтады. Соның нәтижесінде экскаватордың ішін тастан аршуы мүмкін болыпты. Оның үстіне машинистің аяғы қысылып қалғандықтан азаматты аман алып шығу үшін арнайы техника жұмылдырылған. Вот сегодня утро в конце смены обрушение грунта на юге карьера. Алтынтау кен өндіру зауытында апатты жағдай сенбі күні болған. Алтын кенішіндегі қазу жұмыстары кезінде экскаватор жүргізушісі 25 жастағы Мадияр Тілеубектің үстіне 80 тонналық тас құлап кеткен. Оны құтқаруға құрылымдық күштер жұмылдырғанмен алып тастан алып шығу тым қиынға соғыпты. Тек арадан 12 сағат өткенде Мадияр құтқарылды. Десе де оның жағдайы тым ауыр дейді дәрігерлер. Сақтап қалуға мүмкіндік болған жоқ, сондықтан екі аяғынан да
жамбас сүйектен бастап алып жағдай өте қиын қазір реанимацияда жатыр бізде. Дәрігерлер қазір қолдан келген емшаралар жүргізіп жатыр. Ал Алтынтау Көкшетау зауытының өндіріс қауіпсіздігі жөніндегі атқарушы директоры науқасқа барлық қолдан келер көмекті аямаймыз дейді. Біз еміне қажет барлық шығынды мойнымыз қаламыз, сондай қызметкердің отбасына пәтер берілетін болады. Жазылып шыққан жағдайда оған біздің компаниядан мүмкіншілігіне байланысты жұмыс беріледі. Бұл оқиғаға қатысты индустриялық даму және өнеркәсіптік қауіпсіздік комитетінің нұсқауымен арнайы комиссия құрылып, кеніште тексеру жұмыстарын жүргізетін болады. Ерболат Асылбеков, Ермек Асқарбеков, Информбюро, Ақмола облысы. Ерканат, для чего тебе этот нож? Сейчас при виде любого ножа становится очень страшно. Ирина Синеспе, Қарағанды облысында, балалар ойнайтын алаңда дәл осындай 72 пышақ табылыпты. Үрей ұшқан жұрт аулаға 72 пышақты кімдердің қадап кеткенін біле алмай отыр. 72 ножа. 72 ножа. Вы можете представить? Түсімен өлшемдері бірдей бұл пышақтарды қала тұрғыны жерге қадалған күйінде тапқан. Бірден полиция бөліміне хабарласқан әйел балалар ауласында коммуналдық қызметкерлердің жұмыс деген көрген екен. Бірақ пышақтарды кім ұмытып кеткенін полицейлерде айта алмай отыр. Тек бұл оқиғаның қылмыстық іске жатпайтынын айтады. Әзірге ғаламтор қолданушыларын шошытқан жағдай тексеріліп жатыр дейді. Кімнің ұшағы күшті? Владимир Путиндік ме, әлде Дональд Трамптік ме? Шетелдік бақ өкілдері екі президенттің жеке ұшақтарын жарса салыстыруда. Путиннің әуе лайнері 500 миллион доллар, Трамптың Boeing 747 ұшағы тура 1 миллиард долларға бағаланады екен. Ресей президенті Путинді 2009 жылдан бері Ресей атты әуе кемесі тасымалдақ келеді. Жеке ұшақтың ішіндегі жиһаздары алтынмен көмкерілген. Онда жуынатын бөлмеден бөлек конференц зал, жатын бөлме, тіпті жаттығу залы бар. Классикалық стильде жабдықталған кең залдағы үстелі алтынмен апталса, орындықтары жұмсақ былғарыдан жасалған. Ал Трамптың жеке ұшағы Путиндікінен екі есе үлкен болып шықты. Құдды бір қымбат мейрамхана сияқты. Ас үй, жатын бөлме, жиналыс өткізетін залдан бөлек Дональдтың құпия бөлмесі де бар екен. Ал америкалықтар аспанда кәдімгідей қалқып ұшатын автокөлік шығарды. Оның ерекшелігі құрылғының тың қарапайымдылығында. Электр ұшақты тізгіндеу үшін арнайы лицензияның мүлдем қажеті жоқ. Сондықтан оны кез келген адам, яғни сіз бен біз сияқты адамдар жүргізе береді. Ұшатын көлікке 8 электр қозғалтқыш орнатылған. Олардың көмегімен құрылғы сағатына 115 шақырымды бағындырып, 64 шақырым жерге дейін қосымша қуатсыз жұмыс істей алады. Жобаны Google компаниясының негізін қалаушылардың бірі Ларри Пейдж қаржыландырып, ұшатын көлікке арнайы 1400 сынақтан өткізген екен. Оны жасауға 9 жыл уақыт кетіпті. Әзірге оның ішінде жүргізушіге ғана арналған орын бар көрінеді. Ал Белоруссияның Витебск қаласын шыбын шіркей басып қалды. Боранша жауған майда көбелектер жол жүруді қиындатып, жүргізушілерге едәуір кедері келтіріп жатыр. Батыс Двина жағалауындағы жәндіктердің пайда болуын биологтар олардың көбею кезеңімен түсіндіруді. Әдетте тамыздың ортасына қарай байқалатын бұл табиғи өсім биыл ертерек басталған екен. Жергілікті билік көлгірік жүргізушілерін осы күндері жолда ерекше мұқият болып, жылдамдықты қатты, яғни шамадан тыс арттырмауды сұрап отыр. Тікелей эфирде Информбюро, біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Семейдің кейбір тұрғындары жолдың арғы бетінен бергі бетіне өтуге қорқып қалған. Жол жиегінен бала түгілі үлкендердің өзі жанын шүберекке түйіп әрең өтеді. Себебі автобус жүргізушілері жылдамдықты асырып, адам басса да тәуелеріне келер түрі жоқ дейді тұрғындар. Осыдан бір апта бұрын автобус жүргізушісі небәрі 6 жастағы қызды басып, бүлдіршін көз жұмған еді. Қайғыдан қан жұтқан отбасымен шошынып қалған тұрғындар жол бойына қандай да бір белгілердің қойылуын талап етіп отыр. Құлсейтіктер отбасы осыдан тура 8 күн бұрын ойнап жүрген қыздарынан әпсәтте көз жазып қалып қара жамылды. Бар болғаны 6 жастағы бүлдіршінді жолдың бойында тұрған жерінен қала мен саяжай арасына қатынайтын автобус қағып кетті дейді анасы. Тіпті соққының қатты болғаны соншалық кішкентай Дильнаж жансақтау бөліміне жетпей оқиға орнында көз жұмған екен. Енді балалар үшін алаңдаған жұрт жылдамдықты асырып қала берді. Бір-бірімен жарысатын автобус пен көлік жүргізушілерде жылдамдықты шектейтін белгі мен жаяу жүргіншілер жолағының қойылуын талап етуде.
Мама, мужчина, пишу хочется с меня номер не горкамен, на улыбну номер не горкамен. Калай баллар джигурят на джон, джон, не на узкий джон. Пишу хочется с нашими докторами. Кишим джок, не кишрам, а мин джигурям. Кишим мин, номер вах, кишим мин. Сорақысы сол дәл осы жолда Дильназдан басқа тағы екі бала мерт болған. Оның бірі 7 жастағы Гүлім есімді білдіршінет. Оны да дәл осы бағытта жүретін нөмірі 48-ші автобус қағып қайтыс болады. Бірақ содан бері жылдамдыққа шектеу қояр белгі қойылмаған дейді тұрғындар. Ограничение скорости, бұны енді қазір бөлім өзінің нелер бар, ғайы бар, басқа мамандар бар, сол мамандар бар, бойынша көріп, келіп, қай жерде қандай ограничение қойуға, қай жерде қандай лежащий полицейский соның бәрін өздері қарастырып, жоспарға өздерінде сондай бағдарлама жасап, ары қарай өкіметтен жұмыс сұрап, ақша сұрап, сосын жұмыстарын атқарады. Белгі қою үшін мамандар жоспар құрып, үкіметтен ақша бөлінгенше, бірнеше адам қайтыс болған жол жиегінде тағы қанша азаматтың өмірі қыршыннан қиылуы тиіс. Ойланатын, ойландыратын сұрақ. Динара Ерболқызы, Азамат Ерланов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы, Семей. Жұмыс аптасының алғаш күні ғой, Ирина, мен сізге мына қонжықты осы апта нәтижелі болсын деп сыйға тартсам. Қалай қарайсыз? Енді көзіңізге елестетіп көріңізші, осы берген сыйлығымды қайттан өзіме тартып алсам. Қалай сезінесіз өзіңізді? Ерқанат, это обидно и вообще как-то не по-мужски. Өздерінің алған сыйлықтарынан айрылып қалған қызылордалық балаларда шенеуніктер жайлы дәл сіз сияқты ойлайтын шығар деген ойдамын. Мен сізге бірақ бұл сыйлықты қайттан қайтарып беремін. Осыдан үш ай бұрын, керек десеңіз, күніне дейін айтып бере аламын. 9 сәуірде қызылордалық оқушылар президент шыршасында берілуі тиіс сыйлықты әлі ала алмай жүр деп ашынған ата-аналар арнамызға шағымын айтқан еді. Алдымен сол сұхбатты тағы бір назарларыңызға ұсынғымыз келеді. Өзінің берген техникалық ерекшелігіне сәйкес әкелген ноутбуктар сәйкес келмеді. Сондықтан біз оны қабылдамай, қайтадан жеңімпаз болғанды біз сотқа бердік. Соттың шешімі кеше наурызда шықты. Сондықтан біз қайтадан екінші рет конкурс жарияладық. Ең сорақысы осы сұхбаттан кейін 3 ай уақыт өтсе де оқушыларға уәде етілген сыйлық әлі берілмепті. Президент шыршасындағы сыйлықты облыс әкімі Қырымбек Көшербаев көптің көзінше жеткіншектерге табыстағанымен жаңа жыл кешінің соңында ұйымдастырушылар қайттан алып қойған. 200 оқушыға президент сыйлығының тек сертификатын ғана беріп жіберді дейді ашынған ата-аналар. Қадірлі балалар, жаңа жылдың шыршасында сыйлықсыз болмайды. Мына президент аталарыңыз сіздерге жаңа жылмен құттықтаумен бірге өзінің сыйлықтарын жіберді. Әсіресе мынау ноутбук және басқа да жаңа жылдық сыйлықтар. Президент аталарының сыйлығын қабыл алыңдар. Облыс әкімі Қырымбек Көшербаевтың сыйлықсыз болмайды деген жаңа жылы сыйлықсыз болды. Бірақ сорақысы көпшілік алдында тарту өтілген ноутбукты кеш біте салысымен ұйымдастырушылар алып қойған көрінеді. Мұны сол кешке Индира есімді қызы барған жалғыз бастан айтып берді. Сөзінше кеште сахнаға шығып ноутбук алған тек 4-5 баланың өзі сыйлықтарын қайтарып беруге мәжбүр болыпты. Өйткені жиында 200 оқушыға 10 күннен кейін ноутбуктарыңызды аласыздар деп сертификат табыстаған екен. Бірақ содан бері 8 ай өтті. Ал сыйлықтан хабар жоқ дейді Индираның анасы. Ноутбукты береміз дегеннен кейін енді Көшербаев бергізу керек еді барлық нелеріне. Елбасының артына кір келтіріп отыр қазір енді. Бір қызығы, созбаққа түскен сыйлықтың мәселесін 3 ай бұрын сұрағанымызда білім басқармасындағылар жақында шешіледі деп уәде еткен еді. Алайда содан бері 90 күн өтсе де президент шыршасында уәде етілген сыйлықтар балалардың қолына тимеген. Бірақ сол кезде ноутбуктардың табысталуын өзіміз қадағалаймыз деген басшылар бұл жолы да уәде берді. Біз енді өзімізден жауапкершілікті алып тұрған жоқпыз. Біз де жауаптымыз ғой оған. Осы аптаның аяғына дейін енді әрі кетсе ендігі аптаның басында ма уже Алматы қабылды жасап алып келеміз дегендей өздері бізге уәдесін беріп отыр. Осылайша басқармадағылар сағызша созылған сыйлық санаулы күндерде жеткізіледі дейді. Ал 200 бала жаз ортасы болса да әлі жаңа жылдық сыйлықтарды күтіп жүр. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы. Өзгеде жаңалықтар. Шығыс Қазақстан облысының ардагерлері туризмді дамытуға кірісті. Ол үшін жергілікті ардагерлер кеңесі өңірде киелі орындарды аралау бағдарламасын әзірлеп қойған. Ұйымдастырушылар бұл шара облыстағы археологиялық ескерткіштерге халықтың қызығушылығын арттыратынына сенімді.
алғашқы экскурсияға Өскемен, Риддер, Улан және Глубок аудандарынан жиналған 30-ға жуық адам қатысты. Олар Шығыс Қазақстан облысының бірден екі ел жерінде болып қайтты. Әуелі Ақбауыр үңгіріне арнайы барған делегация артынша Абылай Кит Будда ғибадатханасына да бас сұқты. Они очень активны. Олар өте белсенді, көп сұрақ қояды. Бұл жаңа деңгей деп қабылдаймын. Ақбауыр тарихи археологиялық кешені табиғат, тарих және археологияның ескерткіші. Тарихшылардың дерегіне сүйенсек, мұнда жерлеу зиярат ету жоралары ғана емес. Сонымен бірге астрономиялық бақылаулар да жүргізілген көрінеді. Ал қазба жұмыстары кезінде табылған жазбалар сол кезде өмір сүрген жоңғарлардың салт дәстүрі жайлы білуге көмектеседі екен. У нас проект не просто по изучению этого. Біз ұйымдастырған шарада тек бұл ескерткішті зерттеп қана қоймай, археологиялық қазбалар қайта жөндеу жұмыстарымен бұл ескерткішті туристік кластеріне енгізу шараларын да қарастырамыз. Ал облыстық ардагерлер кеңесінің өкілдері бұл тек бағдарламаның басы ғана дейді. Сөздерінше ардагерлер айналасы екі күннің ішінде тағы бірнеше археологиялық ескерткіштерді аралап қайтпақ. Ұйымдастырушылар осының арқасында жастардың киелі орындарды зерттеуге қызығушылығы арта түсетініне кәміл сенеді. Абай ауданы, Катонғарай ауданды осындай жерлерде көріп, ертең балаларымызға немездемізге жетсіп, ары қарай халыққа жеткізу, оларға айту келіп, мына туған жеріңді көр, елге жеткіз, үйрет деген ойымыз бар. Ардагерлер кеңесінің өкілдері экскурсияның жаңа бағытын ойластыруға кірісті. Лимара Салих, Антон Сергеенко, Кирилл Ефремов, Информ бюро, Шығыс Қазақстан облысы. Алда қыста Қазақстан халқы жарықсыз және жылусыз қалмайды. Кигок компаниясы алдағы маусымға арналған электр желілері мен тораптарындағы жоспарлы жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Күзге дейін энергетиктер 10 мыңдаған шақырымға созылған желілерді қосымша тораптарды сақадай сайетпекші. Биіктігі 20 метрден асатын тректің айналасындағы қарбалас апатқа байланысты емес. Керісінше аяғасты төтенше жағдайдың алдын алуға бағытталған жоспарлы жұмыстар. Өйткені кернеу 500 киловольт желінің мемлекет үшін маңызы жоғары. Данная линия связывает между собой. Бұл желі Екібастұздағы МАЭС-1 мен Астананы жарықпен жылумен қамтамасыз етіп отырған қосымша торапты жалғайды. Дәл қазір жекешеленген оқшаулағашты ауыстыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Желі арқылы келген электр энергиясын жіктеп таратуға арналған қосалқы тораптарда да жөндеу қызу жүріп жатыр. Бұдан бөлек апаттық жағдайда жөндеу жұмыстарына қажетті көліктер мен құрылғылар да дайындалмақ. Биыл 98 электр желісі және 81 бірлік қосалқы станциялары жөндеуден өтуге жоспарланған. Осы жылды қазан айында бүкіл жұмыс бітетті, бәрі аяқталады. Сосын компанияның 2018-2019 жылғы күзгі қысқы дайындық көлтөл құжатын алуды біз өзіміз жоспарлап отырмыз. Қысқы маусымға дайындық жұмыстары жылда сәуірден қазанға дейін жоспарлы түрде жүргізіліп отырады. Өйткені Кего компаниясының иелігінде мемлекеттің күре тамырындай 25 мың шақырымдай электр жеткізу желілері бар. Бақтыныр Әлібай, Дидар Елеуов, Информ бюро, Астана. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай. Онымен өздеріңіз таныстырған Ирина Евгеньева және Ерғанат Көпжасар көп жасайық. Смотрите новости Информбюро по будням 20:00. Берегите себя и всего вам доброго.